26 тамыз Қазақ тәуелсіздігі шежіресіндегі тарихи күн. Бүкіл ресейлік орталық атқару комитеті мен халық комиссарлары кеңесі 1920 жылғы 26 тамызда Қырғыз Қазақ автономиялық кеңестік социалистік республикасын құру жөнінде арнайы декрет шығарды. 1917 жылдың 1990 айында екінші жалпы Қазақ Қырғыз съезінде жарияланған Қазақ қайраткерлері құрған ұлттық жерлі алаш автономиясы 1920 жылы Қазақ кеңестік автономиялық республикасы болып қайта құрылды. Қазақ халқының мемлекеттік мәртебесін қайтаруға негіз болған тарихи құжаттың қабылданғанына бүгін міне бір ғасыр толды. Ресей отарындағы қазақ ұлтының өз алдына автономия алуына және қазақ мәдениетінің дәрежесін көтеру үшін Әлихан Бөкейхан бастаған ұлт қайраткерлері барын салып тырысты. Кейін совет үкіметі орнаған уақытта да олар автономия алуды қағаз жүзінде ғана емес, өз мақсаттарының жолында іс жүзінде шынайы күресті. 1917 жылдың 1990-ында құрылған Алаш Орда үкіметі 1920 жылдың 5 наурызында таратылды. Бірақ ұлттық қайта өрлеу идеясы, Алаш идеясы өлген жоқ. Алаш Орда таратылған соң ұлт қайраткерлері өздерінің күрес тәсілдерін өзгерткенмен ұлттық бағыттарынан тайған жоқ. Ел тағдырына жауапкершілік алған соң халықтың қанын төгуді жөн көрмеді. 1920 жылдың 12 тамызында Лениннің басқаруымен өткен үлкен жиында Әлімхан Ермеков баяндама жасап, Ахмет Байтұрсынұлы екеуі қазақ жерін қорғап, территориясының тұтастығын сақтап қалады. Большевиктер де қазақ зиялыларымен, қазақ халқымен санасқан еді. 1920 жылдың 26 тамызында ұлт қайраткерлері қорғаған территорияда Қазақ Совет Автономиялық Республикасын құру туралы Ленин мен Калинин қол қойған декрет шығады. Осы кезден қазақ елі тарихының кеңестік кезеңі басталады. Алаш қайраткерлері совет үкіметін қазақтың мүддесіне пайдалану мақсатын көздеп, елдегі саясатқа ықпал етуге тырысты. Алайда 1925 жылы билікке Голощёкин келгеннен кейін совет үкіметі қазақ жерін отарлаудың жаңа кезеңін бастап кетті. Ұлт қайраткерлері саясаттан бірте-бірте ығыстырылған соң қазақ ғылымын, өнері мен мәдениетін жаңа деңгейге көтеруге бет бұрады. Тәуелсіз еліміздің іргетасын қалаған, шекарасын белгілеп кеткен алаш қайраткерлерінің ендігі күрес жолы рухани күрес болды. Соңында олар өз өмірлерін құрбандыққа шалды. Ұлт зиялыларының еңбегі ел тәуелсіздігі идеясын алып келумен шектелмейді. Осы идеяны шын мәнінде жүзеге асыру алаш автономиясын құрумен ерекшеленеді. Ал 1920 жылдың 26 тамызындағы декретпен жарияланған Қазақ кеңестік автономиясы ол кешегі қазақ қайраткерлері құрған алаш автономиясы негізінде құрылды деуге толық негіз бар. Алаш қозғалысының ұлттық мемлекетшіл идеясының түпкі мақсатына үңілу, тарихи маңызын танып білу бүгінгі ұрпақ бізге тиесілі. Тәуелсіздік тұсында өткен тарихымызды зерделеп, жарқын беттерін жарқырата көрсету, оны көпшілікке насихаттау игілікті ісіміз және абыройлы борышымыз бола бермек.